Арнамызға жаңа қосылған көрерменге күн берекелі болсын дейміз. Тікелей эфирде Қайырлы таң Қазақстан бағдарламасы жалғастырады. Бүгін бізде енді шыны керек өте күрделі тақырып, себебі баланың суицидке не итермелейді деген тақырыпта. Одан қалай құтқарамыз, бағанадан бері айтып жатырмыз. Сондықтан да біз дәл қазір студиямызға халықаралық коуч, психосоматолог, интеллект тренер, психолог Арман Амангелді мырзаны шақырдық. Қош келдіңіз дейміз тағы да. Балауса, Нұржан, қайырлы таң, барша қазақ елі, ассалаумағалейкум, жұма қабыл болсын. Әмин, уағалейкум ассалам. Енді бағдарламаның басынан бастап айтып жатырмыз, осы қазіргі таңда неге балалар суицид жасайды, не итермелейді оларда осындай? Енді негізі бұл әлемге маңызды өте күрделі тақырып. Неге? Өйткені қазіргі таңда, мысалы, бұл өте өзекті тақырып болып келетін себебі, 2-3 жыл бұрын бүкіл өзіне қол жұмсайтын жаңа адамдардың ішінен Қазақстан жаңағы 20-шы орында болған екен. Ойлап қараңыздар. 20-шы орында 200 мемлекеттің арасында. Сол өзіне қол жұмсайтын адамдардың арасында жаңағы солардың 30%-ын ол жасөспірімдер. Неге именно жасөспірімдер? Неге? Өйткені 14-тен 17 жасқа дейін как раз осы кезеңде көп нәрселер болып жатады осындай. Өйткені бұл кезеңде адам өзгереді. Ішкі және сыртынан өзгереді. Ішінен өзінің ойы, сезімі өзгере бастайды. Сыртынан келбеті өзгере бастайды. Бұл адамның негізі дағдарыс уақыты деп аталады. Дағдарыс кезеңі. Өйткені бұл кризис бала үшін. Ол қолдауды күтеді. Үйінде әке-шешесінен. Өзінің оқу орнына барса, өзінің достарынан қолдау күтеді. Өзгере бастайды, яғни мен ересек өмірге кіріп бара жатырмын. Мені, яғни, признавайте деп айтады ғой. Қолдаңдар деп айтады. Бірақ ол әлі дайын емес. Сол себепті осы арада өте көп нәрселер болып жатады, осындай қолайсыз. Себебі алуан түрлі. Мысалы, жауапсыз махаббат. Әке-шешесінің арасындағы түсініспеушілік. Бұл мектептегі буллинг деп айтады. Буллинг. Соның және де өте көп соған дағдарыс болып келетіні, ол негізінен қоршаған ортаны сол баланы қабылдамау. Сол кезде баланың басында не болады? Яғни мен үйіме келсем, маған әке-шешем жаңа көңіл бөлмейді. Мектепке барсам, балалар менімен ойнамайды, мені қабылдамайды. Мен мүмкін қателікпін бұл өмірде. Мен не үшін келдім? Мені еш жерде қабылдамаса, әке-шешем менімен жаңағы сырласпаса, мені түсінбесе деген сияқты нәрселер. Сосын не істейді? Ол ақырындап күйрей бастайды. Негізі суицидальный кезең деп айтады, 2 кезеңі бар. Біріншісі бұл пресуицидальное состояние. Адам бір мезетте жаңағы өзіне қол жұмсау деген өте қиын дүние ғой, бұл деген өте күрделі дүние. Оған адам дайындалады. Қалай бұл белгілі болады? Кез келген жасөспірімге қарасаңыз, ол белгілі болады. Яғни көңіл күйі төмен деңгейде. Басын салбыратып, өзін кінәлі сезінеді. Өйткені бала бұл кезеңде қателік жасап қойса, тәжірибе оқу ретінде қабылдамайды. Бұл бүкіл өміріне жаңағы зардап тиетіндей, жаңағы үлкен дүние ретінде қабылдайды, қиналып жүреді. Сосын баланың көңіл күйі болмайды, және де ол депрессияда болады. Яғни күйреп жүреді ішінен. Сол кезде сөйлесу керек, не болып жатыр? Маған айтып бер, сырлас менімен деп, әке-шешесі ең бірінші бастау керек. Тұйық баланы өзін кінәлеп жүрген баламен сөйлесу керек. Ал енді бала осындай дүниеде болып жетті, бұл жас аралығында деп жатырсыз, жаңағы ешкіммен сырласа алмаған, өзін аша алмаған. Енді көп балалар қазіргі таңда ашуланшақ, қатыгез, жаңа мектепте айттық қой, түрлі бір қолына күш көрсетіп жататын дүниелер болып, төбелескіш болып жатады. Неге? Өйткені адам баласы 12 жасқа дейін негізі баланың басы ашық, былай қарапайым тілде айтқан кезде. Не айтамыз, жаңағы барлығы наным ретінде түседі басқа. Ол кезде не істейді? Социальный сеть бар, интернет бар, YouTube бар, неше түрлі зорлық, зомбылыққа толы кинолар бар. Осы тұрғыда енді бізде бір видео бар, соны көріп барып жалғастырайықшы осы тақырыпта. Енді қазір көріп отырған видеоны білесіздер, бұл ғаламторда кеңінен таралған видео еді. Қыздардың арасындағы төбелес, әлім жеттік, яғни білмеймін енді бұл сыныптас қыздар ма, мектептегі буллинг деп те айтсақ та болады. Осылайша қоғамнан адамды шеттетіп, жасөспірімді шеттетіп, Талдықорғанда болған жағдай, енді барлық Қазақстан дүр сілкінген болатын осы оқиғаны естіп. Енді неліктен бұл қайдан шығып жатқан агрессия? Ең бастысы бұл әке-шешенің баласына назар аудармайды. Яғни көңіл бөлмейді толықтай. Адам баласы әрқашанда өзіне внимание күтеді. Внимание жаңа алудың 2 жолы бар. Оң және теріс. Егер
жасөспірім өзіне вниманияны жаңағы назар аударғанды оң жолмен алмаса, теріс жолмен алады. Яғни бір нәрсені қиратады, қателіктер жасайды, бір нәрсені жаңағы бұзады, өзіне назар аударғысы келеді. Және де жаңағы айтып кеттім, зорлық зомбылыққа толы информация, ойын, соны көреді. Бала соны көре отырып, не істейді? Моделировать етеді. Яғни, бұл жерде болады екен ғой. Яғни, мен де осындай бола аламын. Қараш, қандай крутой деп. Өзі қателік наным құрады өзі үшін. Сосын барады да өзін көрсеткісі келеді. Өйткені бұл әлемде қалай? Кім мықты, сол яғни авторитетный болады деген ой бар. Әсіресе мысалы мектепте атаман деген сияқты түсініктер болып жатады. Атаман деген сияқты. Енді қазір біз дәл осы тақырыпта бейнематериал көрсек, содан кейін міндетті түрде жалғастырамыз. Мектептегі буллинг тақырыбында дайындалған бейнематериалға кезек береміз. Енді әрбір ата-ана мектепке баласын жіберіп отқаннан түрлі уайымдайды. Мынандай көріп тұрмыз жаңағы буллингтер деп ұлылар арасында, қыздардың арасында да болып жатыр. Мына сюжет жайлы айта кетіңізші, түйіндеп. Қауіпсіздікті. Енді қауіпсіздік болған кезде, мына қолына балта алып, мектепке барған адам, ол өзінің ішінде сол мына жағымсыз сезімді бір күннің ішінде емес, біраз уақыт сақтап жүрген адам. Яғни буллингқа ұрылып, әкесіне, шешесіне барып айтса, яғни маған тиісіп жатыр. Олар, ой, қойшы, сен жаңағы өзің мықты бол, қайтарып бер деп айтады. Сөйтіп үйретеміз мысалы. Мектепте психологтар бар, жұмыс жасайды. Бірақ бір психолог қаншама бала бар, үлгермей жатады. Сынып жетекшілері үлгермей жатады. Немесе өздері ашып айтпайды оқушы. Сол себептен ол барады да ішкі дүниесін былай үлкен назарлықпен жаңағы шешкісі келеді. Сол себепті не істеу керек, жаңағы не жасау керек балалар бұл нәрсеге бармас үшін. Жаңа айттым ғой, пресуицидальное состояние. Баланың мінез түрісіне, жаңағы жүріс түрісіне қарау керек. Қалай ол күйреп жүр ма, күйремей жүр ма, баламен ашық сөйлесу керек. Ол бір нәрсе. Екінші нәрсе, ол уже суицидальное состояние. Адам баласы үйге келеді, өзіне қол жұмсау үшін, ол шабыттану керек қой, күш алу керек қой. Сол күшті қайдан алады? Интернетте неше түрлі пабликтер бар, социальный сеттер. Неше түрлі видеолар бар, неше түрлі программалар бар. Соны көреді. Яғни баланы қадағалау керек біріншіден. Ең басты бірақ мәселе ол қарым-қатынас. Мына үйдегі қарым-қатынас. Егер біз оны түсінетін болсақ, мысалы психосоматика жағынан мен өте көп консультация беремін. Енді қараңыз, мына балалар көп жағдайда мектепке бармаймын. Менің басым ауырып жатыр, температурам көтеріліп жатыр, ішім ауырады деп айтады. Не себепті баланың іші ауырады мектепке барған кезде? Значит, мектепте бір стрессовый жағдай бар деген сөз. Өйткені мына баланың іші ең әлсіз. Стресс алған кезде сжимается, сокращение болады. Сол кезде, мысалы, біз түсіне жатармыз. Значит, буллинг бар шығар. Не болып жатыр? Айта қой балам, мен әрқашанда сені жақсы көремін, сені қолдап жүремін деген сөздер аузымыздан шығу керек. Біз әрқашанда шарт қоямыз балаға. Бұл дұрыс емес. 5 алсаң, жақсы көретін болам. Мына жақсы оқысаң, былай болады. Жақсы оқы, 5 ал. Бірақ қандай баға алмасын, ол біздің балаларымыз ғой. Оны шартсыз жақсы көру керекпіз. Шартсыз махаббат деген сол түсіну керекпіз. Сол кезде ғана бізде жаңағы бір керемет, өзіне қол жұмсамайтын, әрқашанда өзін сыйлайтын, өзіне сенімді, болашағы жарқын, өзінің алдында мақсат қойып, сол мақсатқа жете алатын адамдар туады. Және де өмір сүреді. Өйткені біз қазақпыз, ұлдарымыз бар, ер жүректі. Біз қазақпыз, қыздарымыз бар күн келбетті. Саналы, салтанатты, сән сәулетті, ырысты, несібелі, ататекті. Осындай ататекті ол қыздарды неге өсірмеске? Бәрі де жанұядан шығады. Сонда ана махаббатын беру керек, әке түсіністікпен қарау керек. Осындай дұрыс қарым-қатынас болса, ешқандай да суицидтен бәрінен аулақ болған мүмкіндік бар. Көңіліне қарау керекпіз. Не қарап жатыр, қадағалау керекпіз. Қандай пабликтерде, қандай ойын ойнап жатыр, қандай ортада өмір сүріп жатыр. Ол жерде буллинг бар ма, жоқ па? Яғни егер біз осыны қолымызға алсақ, міндетті түрде мынандай қолайсыз жағдайлар төмендейді. Тамаша, керемет айттыңыз енді. Шешімі осы ата-ана өзіне бала құнды болса, сол құндылыққа қарай жұмыс жасау керек. Махаббат беру керек, сенімділік беру керек. Ол бала әрқашанда білу керек. Мен қазір үйіме келіп өзімнің мына дағдарысымды, проблеманы айтатын болсам, әке-шеше мені қолдайды деп. Сондай сенім болу керек дейсіз ғой. Рахмет, Арман мырза, келіп, үнемі келіп тұрыңыз дейміз, себебі біздің көрермен сізді жақсы көреді, барынша сұрақтарын қойып жатады. Алғыс білдіреміз келгеніңізге. Рахмет достар. Құрметті көрермен, дәл қазір мына ас үйдегі кейбір лайфхактар жайында бөлісетін боламыз.